Хабарымызды жалғастырамыз. Биыл Павлодар облысының құрылғанына 85 жыл толды. Ертіс баян өңірі бүгінде еліміздің экономикалық әлеуеті ең қуатты өңірлердің бірі. Ал тарихи, мәдени шежіресі бір бөлек. Бұқар жауатындағы әдебиет және өнер музейі 85 жылдық мәдени шежірені жинақтап көпшілікке көрме ретінде ұсынды. Көрменің ашылу салтанатына зиялы қауым өкілдері мен Павлодар қаласының тұрғындары келді. Туған елдің тарихы, шежіресі кімді болса да қызықтыратыны анық. Бұқар жырау музейі облыстың ең алғаш құрылған кезіндегі айғақты құжаттарды архивтен алдырып, көпшілік назарына ұсынып отыр. Бұнда құжаттардың басым көпшілігі осы ең алғаш Павлодар өңірі облысы құрылсын деген жаңа Мәскеу қаласында шығарылған бұйрықтар. Сол кездегі өңірдің берілген картасы, сол секілді жаңа айтып өттім, ең алғаш осы кеңестің осы жердегі жетекшісі болған Темірхан Хамит деген адамның фотосуреті мен өмірбаяндары жеке парақтары қойылған осы жерге арнайы. Көрме әрмен қарай өңірдің әдеби мәдени шежіресіне ауысады. Осы өңірден шыққан әйгілі тұлғалардың шығармашылығы мен өміріне қатысты ветеринарларда Шәкен Айманов, Кәукен Кенжетаев сияқты өнер жұлдыздарынан бастап көптеген әдеби тұлғаларға қатысты деректер топтастырылған. Дихан Әбілов, ақын, үлкен халық жазушысы, сол кісінің осы жерге жеке заттары мен Павлодар өңіріне, Павлодар жеріне арналған шығармалары, сол секілді Аманжол Шамкенов, Қабдықарым Ыдырыс биылғы жылы Мұзафар Әлімбаевтың 100 жылдығы сол кісілерге арнайы қойдық. Және де өзіміздің өнерден кешегі осы Алатаудың баурайында Жетісуды желітіп, Алатауды өздерінің әнімен шырқатқан Естай Беркімбаев сол кісілердің де бүгінгіні арнайы шығармаларын қойылып отыр. Ертіс баян өңірінің тарихы тереңде. Көне дәуірлерден бастап қазіргі уақытқа дейін алаш жұртының қастерлі бесігі, ұрпақ жалғап ғұмырын жалғаған, өнер жасаған өлкесі, жерінің асты кеңге, аспаны әнге толы өңірдің бүгінгі дамуы да қарқынды. Бүгінгі күні республикамыздағы энергия өндіру жөнінде, кен өндіру жөнінде, жалпы индустриалды негіздегі өндірісті дамыту жолында деген сияқты алда келе жатқан облыстардың бірі. Көптеген заводтарымыз біздің одақ көлемізде атаққа ие болып жүретін болса, біздің мысал үшін трактор заводымыз болды, алюминий заводы деген сияқты, мұнай өндіру заводы деген сияқты, тағы да басқа да орындары көп. Көрме өткенмен бүгінді сабақтастырады. Қазіргі уақытта қалам тербеп жүрген жастардың да шығармашылығына орын табылған. Алдағы 10 күн бойы қала тұрғындары мен қонақтарына ұсынылады. Жанасыл Серікбол, Досымбек Тоқай, Ертіс Ақпарат.